Мектепке дейінгі шағын орталығы бар Бесқайнар орта мектебі коммуналдық мемлекеттік мекемесі. Мамандығым менің мақтанышым. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақылдығы, ұстаз болу мінездің күй шуағы, ұстаз болу адамның асылдығы. Дүниедегі мамандық атаулының төресі ұстаздық. Біз осы мамандықты таңдап, осы жолда жұмыс істеп жатқанымызды мақтан тұтамыз. Қиындығы мен қызығы мол, ізденісті талап ететін мамандық. Бала жүрегі кішкентай күй сандық. Сол сандықтың кілтін тапсаң ғана ашылады. Мұғалімнің қолында сол кілт тұру керек деп Мұхтар Шаханов ағамыз айтқандай, әр баланың жүрегіне жол табу, бала бойындағы дарынды ашу мұғалімнің ең басты міндеті деп ойлаймыз. Алдымызға келген балалар біреудің маңдай алды жарығы, енді бірі жар дегенде жалғызды. Ұстаз Қаратаудың қойнауындай тереңінде жатқан кенді ашып, білім мен ғылымның жемісінің дәмін таттыратын, армансызға арман ұялатып, болашаққа жол сілтеуші. Біздің мамандығымыз әлемдегі ең қажет мамандықтардың бірі. Сондықтан мамандығымызды мақтан тұтамыз. Мамандық бұл әрбір адамның сүйіп әрі қуана ұстайтын ісі, оның ертеңгі болашағы. Әр адамның мамандығын өзі таңдауы және оған құрметпен қарауы керек. Себебі мамандық таңдау үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Бұл өмірде адамның тағдырын айқындайтын екі нәрсе бар. Бірі өмірлік жары болса, екіншісі мамандық. Мамандық таңдау өте